Полиция күшейтілген режимде іске көшті. Себебі мереке қарсаңында жол ережесін бұзу, вандализм, мас күйінде көлік тізгіндеу секілді фактілер жиілейді. Заң бұзушылықтың алдын алу үшін 29 желтоқсан мен 3 қаңтар аралығында Астана қалалық полиция департаменті рейд өткізеді. Тәртіп сақшыларының жұмыс күні әнұранмен басталды. Әрбір маман өзіне жүктелген тапсырманы алып, таңмен таласа қызметтеріне кірісті. Күннің борап тұрғанына қарама қызметтері солай. Қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мереке күндері жеке құрамның 200 қызметкері мен 45 қосымша күш, 26 қызметтік көлік күшейтілген режимде жұмыс істейді. Полицейлер ішімдік ішіп темір тұлпар тізгіндеген жүргізушілерді анықтауға ерекше назар аударатын болады. Жаңа жылдық мереке қарсаңында елорда полиция қызметкерлері күшейтілген режимге көшті. Бұның негізгі мақсаты халықтың мереке күндері, демалыс күндері өздерінің уақыттарын тиімді, жақсы, тыныш, бейбіт өткізуге бағытталды. Сонымен қатар қазір қаламызда Шырша пиротехника деген байтақ іс-шаралар жүргізілуде. Бұның барлығы халықтың қауіпсіздігі, амандығына бағытталды. Үсен Мергенбаев 3 жылдан бері қоғам қауіпсіздігін күзетіп келеді. Ол демалыс күндері қылмыстың алдын алу, ұрлық, алаяқтық істердің ізін суытпай ашу жұмыстарын жедел жүзеге асыруға сақадай саймыз дейді. Демалыс күндері болады, байқанда соған байланысты қылмыстар артады. Оның бәріміз алдын аламыз, өйткені біз күнделікті жұмыста қоғамды тәртіпте. Халыққа және қоғамды тәртіп, қоғамды қауіпсіздік ету, бұл мен үшін ең үлкен мәртебе. Бізде тәртіп сақшыларымен рейдке шықтық. Полицейлерге көше бойында қара түсті киім киген күдікті жүр деген ақпарат берілді. Дереу аталған жерге барып, оның құжаттарын тексердік. Рейд кезінде тәртіп сақшылары тек көлік жүргізушілерін ғана емес, жаяу жүргіншілердің де құжаттарын тексереді. Егер заң бұзушылық орын алса, дер кезінде шара қолданылады. Құжаттарын бәрін дұрыс болып тексерді, ары қарай өздерінің жөндерімен кетті. Бір жағынан ойлаймын, былай да осылай тәртіп сақшыларын уақыт жиі тексеріп тұру керек. Себебі қазір жаңа жыл мерекесі келе жатыр, әртүрлі қылмыс оқиғалар болып жатыр, соның алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр деп түсінушілік танытты. Тәртіп сақшылары мереке күндері азаматтарға жеке мүліктеріне сақ болуға және қараусыз қалдырмауға кеңес береді. Сондай-ақ заңға қайшы әрекеттерге бармауға шақырады. Сүндет Оралбеков, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.